Сәлеметсіңдер ме балалар? Қазақ тілі 2-ші сынып 70-ші сабақ. Балалар, бүгінгі сабақта антоним, синоним, амоним тақырыптарынан өткен еске түсіру мақсатында тапсырмалар орындайтын боласыңдар. 23-ші жаттығу тақырыбына қарап, өлең не туралы екенін болжа. Оқу мен ойын. Бұлағындай білімнің кітабыма үңілдім. Сабағымды бітіріп, топқа қарай жүгірдім. Добым домала, қақпа жақты жобала, айдалаға секеңдеп, машинеге жолама. Добым қандай айлалы, бізбен ұрғап ойнады. Сабақтан соң доп ойнау денсаулыққа пайдалы. Өлең неліктен оқу мен ойын деп аталған. Қарамен жазылған сөздің амоним бола алатынын дәлелде. Дереккөздерден футболшылар туралы ақпарат тап. Себебі өлеңде оқудан кейін доп ойнайтындығы туралы айтылған. Қақпа бұл жерде қарамен жазылған, кіріп шығуға арналған үлкен есік. Енді амоним бола алатын ма деген сұраққа жауап берейік. Қақпа бұл жерде іс-қимыл атауы, қолымды қақпа. Сонымен қатар қақпа деген сөз бұл өлеңдегі жаңағы допты ұратын қақпаны айтып тұр. Сонымен қатар қимыл іс-әрекетте білдіретін сөз болып табылады. 24-ші жаттығу жақша ішіндегі сөздердің тиістісін қойып, сөйлемдерді көшіріп жаз. Ермахан мықты боксшы. Айжанның үйі мектептен алыс. Көне кітаптарды жыртуға болмайды. Енді мықты деген сөзге қарама-қарсы антоним сөзді алатын болсақ, әлсіз. Алыс деген сөзге қарама-қарсы сөз жақын. Көне деген сөзге қарама-қарсы сөз жаңа деген сөз. 25-ші жаттығу жұмбақты оқып, шешуін тап. Кімнің үшқыр ойы, сайыс атын кімдер айт? 3 раунд бойы. Үшқыр сөзінің синонимін айт. Бұл жұмбақтың жауабы балалар боксшылар. Үшқыр сөзінің синонимі үшқыр, алғыр, зерек деген сөздер арқылы синоним бола алады. 26-ші жаттығуда балалар тірек сөздерді пайдаланып, жеңіс тақырыбына мәтін құрап жаз. Бізде тірек сөздерге Қазақстан, боксшылар, Серік Сәпиев, Бекзат Саттарханов, жеңу, ту деген сөздер берілген. Ендеше мәтінді тыңдаймыз. Тақырыбымыз жеңіс. Қазақстанда бокстан олимпиада өтті. Олимпиадаға әртүрлі мемлекеттің боксшылары қатысты. Біздің елімізден Серік Сәпиев қатысты. Ол алтын жүлдені жеңіп, Бекзат Саттархановтың ізін жалғады. Алаңда көк туымыз желбіреп, әнұран шырқалды. Бұл жеңіске бүкіл қазақ халқы қуанды. Достар, осымен біздің сабағымыз аяқталды. Арнамызға тіркелуді ұмытпаңдар.